Чехияда карантин жеңілдетіле бастады. Осы ретте билік мектептерді қайта ашу шешімін қабылдап отыр. Алайда ата-аналар балаларын жіберуге асық емес. Сондықтан тұрғындар демалысты ең құрамағанда сәуірдің аяғына дейін ұзартуды сұрап, қол жинауда. Жергілікті халықтың наразылығын тудырып отырған тағы бір жайт бар. Пандемия кесірінен жүздеген чехиялық жұмысынан айырылып қалған. Сәйкесінше пәтерді жалдау ақысын төлей алмай отыр. Баспана иелері олардан пәтерді босатуын талап етуде. Алайда олай істеуге заңмен тыйым салынған. Эпидемияға қатысты халық наразылығы жайлы тілшіміз тарқатсын. Осы аптаның басында денсаулық сақтау министрлігі коронавирусты жұқтыру деректерінің азайғанын хабарлады. Алайда эпидемиологтар босаңсуға әлі ерте деп ескерткен. Соған қарамастан билік мектеп демалысын ұзартпайтын болды. Депутаттар оқушыларға сабақта маска тағып, үзіліс кезінде сыныпта отыруға кеңес берді. Баланың аты бала ғой. Ата-ананың қарауынсыз олардың карантин ережелерін сақтауы екіталай. Оның үстіне ондаған оқушы бірнеше сағат бойы бір бөлмеде отырғанда масканың пайдасынан гөр зияны көп болады. Асханада балалар бетперде тақпайды, ал мұғалімдердің дені жасы үлкен адамдар. Олар осал топқа жатады. Сөйтіп, ұстаздар коронавирусты жұқтырып алып, кейін оқушыларға жұқтыруы мүмкін. Мектептердің қайта ашылуына қарсы петицияға 90 мыңға жуық адам қол қойған. Құжат келесі аптада парламенттің қарауына берілуі тиіс. Депутаттар халықтың наразылығына қатысты әзірге ресми мәлімдеме жасаған жоқ. Бірақ мектепті ашпай, балаларды үйде ұстау экономикалық жағынан тиімсіз болады деп тұспалдап отыр. Өйткені болашақта бұл білім беру жүйесінің реформасы емтихан стандарттарының жаңғыртылуы мен педагогтардың жұмыссыздығына әкеп соқтыруы мүмкін. Сондықтан халықтың мектепті ашпай, қоя тұру талабы орындалама жоқ па, бұл әзірге белгісіз. Десе де билік эпидемия аясында жұрттың басқа талабын назарсыз қалдырмады. Сөйтіп жалдап тұру ақысын төле алмай қалған тұрғындардың пәтерден шығару туралы заңның күшін жойды. Енді тұрғындарға 30-шы шілдеге дейін пәтерді жалдап тұру ақысын төлемеуге болады. Заң бұған рұқсат береді. Десе де бұл қарызды өтемеуге болады деген сөз емес. Олар ақшаны жыл соңына дейін төлеуге міндетті. Пәтер жалдап тұрушы баспана иесіне эпидемияға байланысты табысынан айырылғанын не табысының азайғанын растайтын құжат көрсетуі керек. Оны жұмыспен қамту орталығынан алуға болады. Бірақ қарызды кешіктіріп төлеудің коммуналдық төлемдерге еш қатысы жоқ. Бұған пәтер жалдап тұрушылар қуанса, жалға берушілер қапалы. Сондықтан баспана иелері үкімет қаулысын тоқтатуды сұрап, қол жинауға кіріскен. Айтуларынша, төлемдерді кейінге шегеру олардың конституциялық құқығын бұзады. Одан бөлек пәтер иелері жалдап тұрушылар кейін ақшаны төлеуден бас тартса, қарызды сот арқылы қайтаруға қосымша шығындаламыз деп күдіктенуде. Сондықтан мамырдың ортасына дейін талабымыз орындалмаса, көшеге шығып ереуілдетеміз деп ескертеді. Айнұр Ержанқызы, Жұлдыз Атагел Александр Грес, Дмитрий Лукша, Павел Невит, Хабар 24, Чехия.